Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз «Кит киесіз бе» деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Жетісу келіндері орталығының мүшесі, мемлекеттік қызметкер Гүлім Болатханқызы, және де біздің тұрақты қонағымыздың бірі ақын Роза Төлегенқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы қазақ халқы ұлттық салт-дәстүрге бай елміз, иә. Жалпы қандай дәстүрін алсақ та өзіндік бір орны, өзіндік бір ерекшелігі бар, иә. Бүгінгі біздің талқылайтынымыз кит. Жалпы кит кию, кит кигізу деп айтып жатамыз, иә. Бұл көбінесе жаңағы құдалық кезінде берілетін кәдесі құрмет деп айтсақ болады. Жалпы енді айтыңыздаршы, ең бірінші жаңағыдай біліп алайықшы, кит дегеніміз не? Роза апай, өзіңіз бастап айтып кетсеңіз. Кит дегеніміз жаңағы құданың арасындағы, құда жек жатын арасындағы сый құрмет қой. Бұл сый құрметке жатады негізінде. Бұны енді айтады ғой, бай мен бай құда болса жорға жорғалайды дейді. Кедей мен кедей құда болса дорба жорғалайды дейді, бай мен кедей құда болса зорға жорғалайды деп айтады. Сол үшін қандай күнде де көрпесіне қарай көсілу керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, Роза апай. Енді айтыңызшы, жалпы бұрынғы кездері киітке не берген? Бұрынғы кездерде киітке жылқыдан мінгізген, жаңа қасқыр ішік жапқан бас киіміменен түлкі ішік жапқан жаңағы құдалардың, жаңағы үлкен құда бас құда деп айтады, соған байланысты киіт беріп отырған. Әйел адамдарға зергер, жаңағы күмістен зергерлік бұйымдар соқтырып берген. Ол бұрыннан келе жатқан салт дәстүрі қазағымызда бар дүние. Бұл енді жоғалып кетпесе екен деймін өзім. Кит деген өте дұрыс нәрсе. Бұл ендігі сый құрмет бір-біріне деген сый ғой, құрметті көрсететін. Мысалы, үйіңе қонақ келсе де құр шығармайсың ғой, қол сүйдің құр шықпа деген бар. Ең құрғанда 2 метр бұлың болса да беріп жібересің. Бұл қазақтың сыйы. Сыйласып, содан сыйластық болады адамда, жаңағы біріне-бірі сыйластығы ұлғаяды. Өте жақсы дейм, осы салт-дәстүр, осы сыйластық жоғалмаса екен дейсіз ғой. Иә, жоғалмасын, осы болашақ мінекей балалар, келіндер көріп отырған жастар, осыны білсе екен, осы мінекей программаларың өте жақсы тақырыптар қозғайды, мен осыған қуанам. Рахмет, Роза апай. Гүлім, енді бүгін студиямызға қош келдіңіз. Жалпы китке қазіргі таңда не беріп жүр? Қазіргі таңда енді жалпы осы кит кигізу тақырыбы негізі өзекті тақырыптардың бірі ғой. Кит кигізуден басқа қазақ халқы негізі өте салт дәстүрге, әдет ғұрыпқа бай халықтардың бірі. Қазақ халқы өте қонақжай, кеңпейіл, көңілі дархан, жаңағы қонақ күткенді өте жақсы көретін. Сыйға сый, сұраға бал дейді. Құдаңды құдайыңдай сыйла дейді. Біз үйге жаңағы шаңырағымызға кішкентай нәресте келсе де, мынау еңкейген еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін құрмет көрсетіп, жаңа үйімізге үлкен әжелеріміз келсе ақ жаулық тағып, ер адамдарға иығына шапан кигізіп, кішкентайларымызға тәтті беріп құрмет көрсетіп жатамыз. Осындай құрметпен, сыйластықпен ұштаса келетін қазақ халқының осы салт-дәстүрінің бірі кит кигізу деп айттық. Бұл кит кигізудің негізі деректерге сенетін болсақ, мынау қазақ энциклопедиясында кит кигізудің өзі негізі екі түрге бөлген екен. Сонда киттің өзінің екі түрі, бұл біріншісі бас кит дедік, екіншісі аяқ кит дедік. Бас кит бұл жаңағы құдалықты бастап келген бас құдалар, яғни шаңырақ көтеріп жатқан, жаңағы ұзатылып жатқан қыз бен шаңырақ көтерген жігіттің атасы немесе әжесі болуы мүмкін, немесе жаңағы өзінің туған ата-анасы, және бір құрсақтан шыққан өзінің ет жақын бауыры, інісі немесе аға қарындасы деп айтамыз. Бұны жаңағы бас кит деп айттық. Ал екінші кезектегі бұл жаңағы аяқ кит дегеніміз жаңағы бас құдалармен еріп келген қосалқы құдаларға, қосалқы құдалар немесе жаңа құдалардың достары болуы мүмкін. Осы кісілерге келетін киттің түрі. Мен негізі осы жаңағы бас китті
кигизу куптаймын да, мына аяк кийти, кигизудың бір ешқандай маңыздылығы жоқ деп ойлаймын. Сонда былай қараңызшы, құдалыққа барады. Сіздің айтпағыңыз тек қана жаңағы сол үйдің, я, мысалы, сол үйдің жаңағы баласы келін алып жатса, сол үйдің ата-анасы мен қыздың ата-анасына ғана дейсіз ғой, я. Сонда еріп барған құдаларға бір ыңғайсыздық сондай тудырмай ма қазіргі кезде? Менің ойымша, енді қазіргі мына заман талабы, қазіргі нарықтық экономика, дағдарыс кезеңі, сонымен қатар қазіргі мына мемлекетімізде болып жатқан індетке байланысты, мына бүкіл дүние жүзінде болып жатқан мына жалпы әлеуметтік экономикалық жағдайға байланысты жаңағы аяқ киітті кигізу маңызды емес. Ал бас киітті бұл жалпы өте маңызды деп ойлаймын. Себебі жаңағы кішкентай бала дүниеге келген сәттен бастап шыр етіп, сонау тұлға болып қалыптасқанға дейін, шаңырақ көтергенге дейін сол тұлғаның қалыптасуында ерекше рөл атқаратын бұл әке мен ана болып табылады. Жаңа бұл қаншама түн ұйқысын төрт бөліп ананың рөлі қандай? Жаңағы баланың өмірде жетіліп, жалпы ешқандай қиыншылықсыз өсу үшін әкенің рөлі ерекше. Енді Гүлім айтыңызшы, жалпы қазіргі кезде қандай кейіп беріп жүр? Қазіргі кезде көбіне тойларды байқасаңыздар, өте мына бағалы бұйымдар дейміз ғой, мына бриллиант тастармен, құнды гауһар тастармен әшекейлер беріп жатады. Сонымен қатар мына норковая шуба деп айтамыз, өте бағалы ішік тондар беріліп жатады. Бұл негізі әрі бұл жалпы әрине менің ойымша енді әркім қалтасына қарай көсіледі ғой. Әркімнің қалтасына қарай, кейбір отбасыларға бұл қалтасына біраз салмақ түсіруі мүмкін. Сондықтан әркім өзінің жағдайына қарай осы киітті кигізген дұрыс деп санаймын. Жалпы айтып жатырмыз, я, неше түрлі гауһар тастар мен көмкерілген жаңағы әшекейлер деп, жаңағы ішік тондар деп жатырмыз, я. Жалпы осы біздің жаңағы киіт кигізуіміз бір бәсекеге айналып кеткен жоқ па? Жоқ, оны бәсеке жасамау керек, бірақ та киіт деген болу керек деймін. Қуыс үйдің құршықпа деген бар, жаңа айтады, бас киіт, аяқ киіт дейді. Аяқ киітінің 2 метр матағы орнында тұрған не екен? Қуыс үйдің құршығармайды қазақ, ешқандай қонағында. Бас киітінде, аяқ киітінде кәдімгідей киіт болу керек ол, деп ойлаймын. Жаңағы нәресте келсе де бір жаңағы басына орамал тасыңды да тартып жібересің ғой, сол сияқты ғой, енді үйіңе келген кісіні қалай қорғайтарасың? Ол киіт қандай күнде де болу керек. Киіт болу керек. Бұл енді киіттің өзі қазір енді мына бриллиантпенен шубадан бастап жаңағы матадан аяқталады. Енді ол бұрыннан келе жатқан ғой, енді көрпеңе қарай көсілдейді. Сен мысалы бриллиант тағуың міндет емес, алтын тақ шаман келмесе шаман келгенше бер. Шамаңның келгенінше. Мысалы, мен осының қателіктің бәрі осы жастардан ба деп ойлаймын. Жастар ойланбай үйленеді. Бүйтет, бір бай жерге, бар жерге үйленгелі жатырмын. Әке шеше, сендер анадарыңмен тең елуің керек. Сен кредит ал да үй сал. Немесе кредит ал да анаған бриллиант тақ, немесе тон кигіз деп жатады. Сол жастардың өздері қателік жасайды. Үйтпеу керек оны. Екі жақ келісу керек. Жаңағы жағдайына қарай, жағдайы боп атса, бай жағы берсін, жағдайы боп тұрса. Мына жақ енді менімше қыз берген жақ, қыз берген жаққа жаңағы жігіт жақ әкелу керек. Қыз берген жақ не апарады соған разы болу керек. Қыз бергеннің назы бар дейсіз ғой. Иә. Разы болу керек. Екі жас бақытты болу керек. Ол ең бірінші шешілгенде, қыз бен жігіт жүріп жүргенде шешілу керек бұл мәселе. Жүріп жүргенде. Содан кейін мына құдалар кездескенде шешілу керек бұл мәселе. Роза апай дұрыс айтып отырсыз. Енді біздің сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжет көріп алайық. Одан кейін сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Экранға назар аударыңыздар. Құдалар арасында жасалатын дәстүрлі кәденің бірі киіт кигізу деп аталады. Онда жігіттің ата-анасы құдаларына бағалы киімдер кигізіп, алтын күміс әшекейлер сыйлайды. Ал қыздың шешесі құдағиына арнайы соққызған екі саусаққа киілетін қос балдақты құдағи жүзікті тарту етеді. Қалыңсыз қыз болса да кәдесіз күйеу болмайды деген сөз бар емес пе? Бұрынғы заманда әкесінің жұмсаған күшін, анасының ақ сүтін өтеу мақсатында киіт кигізуге көбінесе құнды ішік, қымбат маталар, бағалы тон, зергерлік бұйымдарды арнайы соқтырып, бір-біріне сыйға тартқан. Еліміздің кейбір өңірінде қызға қалың мал сұралмайды, десек те киіт кигізу дәстүрі барлық жерде бар. Қуыс үйден құр шықпа дейтін қазақ халқы сыйлық сыйлауға өте қатысты.
қатты мән берген. Ол туған туысқаның арасын жақындатып, сыйластығын арттырады. Сыйға сый деген ұстаным ұлтымыздың салт-дәстүрінің өзегі. Бай мен бай құда болса, арасында жорға жүреді. Шаруа мен шаруа құда болса, арасында дорба жүреді деген сөзде тарту таралғының маңызын айшықтап берсе керек. Ардақтағайымыз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі сыралқының тақырыбы киіт-киесіз бе деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында сіздер үшін жазулы отыр. Енді сюжет көріп алдық, жалпы киіт деп жатырмыз. Бұл өзіміздің салт-дәстүріміздің ең бір жаңағы керемет бір түрі деп айтып жатырмыз, Розапай. Бірақ жаңа айтып жатырсыз, ата-аналар кредит алып шашылып, осы киіт дегеніміз жаңағы бір ысырапшылық емес па? Бір шашу емес па? Жоқ, қалай ойлайсыз? Ондай деп ойлаймын, ол сый-құрмет деп ойлаймын мен. Қандай күнде де шамасына қарай, көрпеңе қарай көсілдейді, шамасына қарай беруге тиісті. Жаңағы мына сюжетті айтып жатыр. Кредит алып, шығындалып жатыр. Сюжетті айтып жатыр. Жаңағы ана сүті, ата күші деп айтады. Ана сүтін ешқашанда сатқан емес. Бұрын болған ба ана сүті деген? Ана сүті, мен білмеймін, ол бұрында естімеппін мен ондай. Ана сүті ата күші дегенді. Ата-ана баласын тәрбиелеп, өсіріп, жаңағы жеткізіп, үйлендіріп, үй жасауға міндетті. Ол ата-ананың өзінің міндеті қандай күнде де. Сондықтан мен ана сүті, осы әке күші дегенді білмейді екен. Бұрында естімеппін мен сондайды. Бұл сонда сіздің ойыңызша бұл дұрыс емес. Дұрыс емес. Негізі ана сүті деген мына батыс жақта көбінесе Атырау, жаңағы Ақтау жақта ана сүті деген көп беріледі екен. Ана тәрбиесін сатпау керек қой. Сүтін сатпау керек оның ешқашанда. Ол өзі үшін тәрбиеледі баласын. Баласына тәрбие берді. Өсірді, жеткізді, ол міндетті, ата-ананың міндеті. Рахмет, Роза апай, сөзіңіз аузыңызда. Біздің студияға хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Енді Гүлім, сіз айтыңызшы, жалпы ана сүті деп жатырмыз, қыздың жаңағы қалыңбалы осындай болу керек деген қазір көп әңгіме жүреді. Жалпы дұрыс па сіздің ойыңызша, ана сүтін беру, енді Роза апай айтып жатыр, жаңағы дұрыс емес деген сияқты. Енді жалпы мен жоғарыда айтып өттім ғой, ана сүті әкенің күші деп ол жалпы осы қазір құдалықтарда киіт кигізгенде міндетті түрде беріліп жатады. Бірақ статистикаға сүйенетін болсақ, қазіргі уақытта көбіне осы той жасаған кезде осы киіт кигізуге біраз адамдар көп шығынға ұшырайды. Соның ішінде мына несие мәселесіне келетін болсақ, осы қазіргі мына статистикаға сәйкес, соңғы 16 жылдың ішінде бізде Қазақстанда 55,6 миллион кредиттік келісімшарт жасалды дейді. Бірақ осы той дейсіз ғой. Жоқ, оның барлығын той деп айтпаймын, себебі жеке тұлғалар бар, заңды тұлғалар бар, біреу бизнесін дамыту үшін алса, жаңағы кредиттің халықтың 10% осы той үшін несие алып жатады. Ал енді қараңыз, осы жерде мына киіт кигізу тақырыбынан ауытқып жатсақ та, бәрібір мына осы кредит алып, жаңағы екі жас жарайды бас қосып, екеуі бақытты болып өмір сүріп кетсе, әрине ол өте жақсы. Бірақ сол жаңағы тойды жасау үшін несие алып, артынан екі жаққа айырылысып, шаңырақтар шайқалған жағдайда, жаңағы ата-ана талай жыл еңбекпен, термен тапқан дүниесінің барлығы далаға кеткендей болады. Дұрыс айтасыз, Гүлім. Қаншама жылдар бойы несие төлеумен күндер өтеді. Рахмет, Гүлім. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Рахмет. Айтайын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Киіт артық шығу ғой. Киіт екі жақты бұзатын ол заң. Енді ата-анаға беруге болады, а бірақ басқаларға киіт риза болмай жатты деп бұзып жатады. Бұл әншейін шығу ғой. Одан да жақтарға қосып, сол ақшаға болу үшін деп. Керек затын алып берсе дейсіз ғой.
А киет ол бірін-бірін киза болмай жатат, ишуыр жатат. Кала сартынан кейін. Он матобыскы сашынан сайген еді бірін-бірін киттер. Он шықтар ошы деза болмай бір жақтар. Сол сияқты... Сіз қай жақтан сіз көрермен? Мен осы жақтан осы талығын обласын. Аха, есіміңіз қалай? Сонымен, мина, ке өте мен қарсын. Қалай кісілер, құдай-құдайма, бірін жұдата, бірін болмай жата, сол айттапшы жақтарын өмірін бұзып жатып. Аха, өзіңіздің балаларыңыз бар ма көрермен? Көргенде ол балалар болғанда туыстарының ішінде бәрі көрдік қой, бәрі де болады. Мына осы Алматы облысы үшін бірін-біріне тіл табысады. Ал мына оңтүстік басқа ол тіл табылмайды. Тіл жаққа өте риза болмай жатады. Аха, рахмет хабарласқаныңызға, ой бөлісіп жатырсыз. Енді жаңағы осы құдалықтан кейін китке талас міндетті түрде болатын сияқты. Өзімізде енді жаңағы кішкентайымыздан көріп келе жатырмыз, иә. Жаңағы қызды алып кеткеннен кейін оның артынан келген жаңағы дүние мүлкін бөлісу, иә. Мысалы, қыз кетпей жатып айтып жатады, қандай жерге барды екен жаңағыдай, қандай кит алып келеді екен деп, иә. Жалпы осы китті жаңағыдай дұрыс жаңа көрерменіміз хабарласып отырғандай, тек ата-анаға ғана берсе. Ол сүйі құрметтен жаңа айттым ғой, үш үйден құшықпа деген болады деп. Қандай күнде екі метр мата болса да, үш үйден құшықпа рубашка кигізсе де жаңа, ер адамға кигізсе де солай шығару керек қой. Шығаруға болмайды, ол қазақтың салтында бар да. Енді қараңыз, бір біріне сай келмейді деп жатыр жаңа киттері. Қыздың апарған жағы жігітке сай келмейді, жігіттің апарған жағы қызға сай келмейді деп жатыр. Енді қандай күнде де көркіне қарай көсіл деймін ғой, ондай ғой көңіл бөлмеу, бар адам барынша апарады, жоқ адам жоғынша апарады деген сияқты. Көңіл бөлмеу керек. Оған ананы әкелді, мынаны әкелді деп оны сөз жасамау керек. Бірақ сондай бар ғой, Роза апай. Балалар бақытты болсын деу керек. Қазіргі таңда бар, жаңағы бәсекелестік деп айтып отырмын ғой. Жалпы алдын ала екі жас отау құрмастан бұрын екі жақтың ата-анасы, жаңағы туған туыстары кездесіп, бір-бірімен ақылдасады. Иә, сен маған жаңағыдай гауһар тасты жүзік алып келсең, мен де саған дәл сондай қайтарымы да дәл солай болады деп. Жалпы бұл қаншалықты дұрыс? Мүмкін біз жаңағы бұрынғы салтымызды қазір басқа арнаға бұрып кеткен жоқпыз ба? Бұрылып кетті, дұрыс айтасың. Бұрында бар адам әкелетін ғой оны. Бар нәрсесін салып, жаңағы 41 қара дегенді айтап әкелетін. 41 қара төлеген ғой бұл қызға мысалы. Ол жоқ болса үйленбегенде, үйленбейді қалған. Сондықтан ол енді шамасы кейбіреу енді ғашық болып байдың. Ал шамасы жетпей жатса? Шамасы сол енді байдың қызына ғашық болып сондай болып жатса, әйтпесе тең-теңмен тезек қабымен дейді жаңағы өзінің теңін алып сондай бақытты болып. Соны айтамын ғой, сол үшін жастар қателеспеу керек деп. Тең-теңмен тезек қабымен деген түсіну керек. Ал сонда жаңағы жағдайы жақсы қызбен жағдайы жоқ жігіт бір-бірін сүйіп тұрса, онда осы киттің мәселесіне келгенде екеуі екі жақ айырылысып кету керек пе? Гүлім, сіз жауап берсеңіз. Енді екі жаққа айырылысып кетуді біз былай қозғап айтатын болсақ, ажырасып кеткен дұрыс қой? Негізі шаңырақ көтермей жатқанда екі жастың өзара келісімі болу керек. Енді сонда осылай айырылысып кетпеу үшін кит не үшін керек сонда бізге? Енді бұның негізі бұл кит кигізу тақырыбы негізі тереңде жатыр ғой. Қазір қоғамда бізде екі түрлі пікір қалыптасады. Жартысы китті қолдауы мүмкін, жартысы китті беруді қолдамауы мүмкін. Бірақ мен осы тағы да статистиканы сіздерге мысалға келтірейін. Осы биылғы жылы шаңырақ көтерген әрбір екінші жас ажырасып жатады екен. Сонда қарап отырсаңыз, осы шаңырақ көтерген отбасылардың тойын жасау үшін қаншама қаражат жұмсалды, қаншама еңбек, қаншама күш жұмсалды. Ал енді жаңа біз айттық, бәсекелестік туралы сіз айттыңыз. Бұл жерде көбіне бәсекелестік кит кигізуден біз оңтүстік өңірлерден байқаймыз. Ол жақта жаңа айттық қой, екі бай құда болса арасында жорға жүреді, екі жарлы құда болса арасында дорба жүреді деп. Ол жақта әрбір адам басына бір-біріне алтын кигізіп жататындайды көріп жатамыз. Тойханаларға үлкен үш қабатты торттарды қойып, сонымен қатар тойхананың ішіне үлкен андай қымбатты машиналармен кіріп жатқанды байқаймыз. Бұның бәрі ысырапшылдық деп ойлаймын негізі. Рахмет Гүлім. Ардақ ағайын, дәл қазір бізде жарнама, біздің экраннан ауыспаңыздар.
өнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады, және жасартады, иммундық жүйе мен зат айналымын реттейді, көңіл күй мен күш-қуатты арттырады, инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Қымбатты көрермен, біз жалғастырамыз. Сыралғы тікелей эфирде өтіп жатыр. Бүгінгі біздің тақырыбымыз «Кит киесіз бе?» деп аталады. Хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82-ін естеріңізге саламыз. Енді Гүлім, айтып жатырсыз ғой сіз, жалпы шығын, я, сырапшылық деп. Жалпы осы «Кит» дегеніміз кей кезде жаңағыдай симай қалады деп айтады, иә, жаңағыдай ол киімді біз бәрібір кимейміз. Не болмаса біреуге түрі ұнамайды деп жатады. Ал кейде осы өзіміз берген китіміз өзімізге қайта айналып келіп жатады деп айтып жатады. Осынан біз жаңағы ойға түйеріміз, киттің керегі не деген жаңағы сұраққа келіп отырмыз ғой. Қандай күнде де мен ойлаймын, кит деген болу керек. Қазақтың салт-дәстүрін жоғалтып алмауымыз керек қандай күнде де. Мен қарсымын тек қана 500 адам, 300 адам шақырып, ресторанды жалдап, той жасағанға қарсымын мен. Тек қана құдалық болса дейсіз ғой. Құдалық болып, жаңағыдай киітін кигізіп, қызық сонда емес пе? Қоржынына келіп, шашын шашып, қазақтың салт-дәстүрменен той-тойлатып атса, ол мына жаңағы ресторанға шыққан ақшан кетпейді оған. Сыйластық қой, сондай сыйластық қой батса, не жетсін оған? Бұрын солай жасаған қой қазақ. Рахмет, Роза апай, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Эфирге қосайықшы, саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Иә, жарайды. Саламатсыз ба көрермен? Иә, саламатсыз ба. Тыңдап отырмыз сізді. Алматыдан. Киесіз бе деген тақырыпта талқылау өтіп жатыр екенсіздер. Қазақ халқының бұл алғы құда болғаннан кейін кит кигізу, қалымал беру, ата салты ғой енді бұрыннан келе жатыр. Енді бұны көне уақыттағы іс қой енді, енді ол ертедегі жармасып алуға да келмейді. Бұрынғыстылар жоқ, құда түсіп жатырсың ба дейді ғой, бір үйге барып пәленбай күн жата тұғын шалқалап. Ол дәуір қазір өтті дейсіз ғой. Досылымды негізінен екі жастың өзі махаббат арқылы үлкенде соны мақұлдаса іскесіп жатыр. Енді мына жаңа қоғамның жаңа салтына үйлесуіміз керек қой. Қыз бен жігіт бірін бірі жақсы ұнатып, бірін бірі жақсы түсініп, өзара мақұлдық берсе болашағынан үміткер болып, бір семье боламыз деп ойласа, бұны қолдау керек. Бұған көмектесу керек үлкендер жоқ. Енді кит деген нәрсені маған жоғарыда да айтып жатыр. Бай мен бай құда болса арасында дорба жүреді, кедей мен кедей құда болса дорба жүреді дейді. Ол енді әркімнің семьялық тұрмыстық жағдайын белгілейтінсіз ғой. Енді ол кит кимесем мен болмайды, ат мінбесем болмайды, соғым жемесем, сиыр соғмасам болмайды деп, қыз баратын орынды қинап қойса дұрыс болмайды ғой, жағдайға ілесу керек.
Дұрыс айтасыз. Мен білу керек. Тұрмыс құрып, семья болатын екі жастың болашағын ойлау керек. Мен де болған уақытта. Енді қолында бар болса, шапан шақпытын, көйлегін беру керек. Оны қабылдап алу керек. Ықылас қалас білін әрекізақ кеңесу керек. Бірінің жағдайына бірі жүрек. Енді қазір қоғамда болып жатқан жағдай, мына үйленгеннен кейін ұзаққа бармай, ажырасып кету жағдайы өте күрделі болып екен. Аға, енді өзіңізге бір сау... Барлығы бірін бірі толық түсінбеген, бірінің жағдайын бірі таныспаған, бір дастарханда отырып, не болса бір сауыққанада жүріп қана, әшейін табыса кеткенін үшін екен деп ойлаймын. Ол дұрыс емес менше болған уақытта. Бірін бірі толық түсіну керек. Бірін бірі құрметтеу керек. Бірінің жағдайына бірі қарау керек. Дұрыс. Бір сенге болып, шаңырақ көтеру үшін жан-жақты ойлану керек. Көрермен, дұрыс айтып отырсыз. Қазақта үлкендерді мақалдар барғандарыңе балдай батып, судай үшін. Өмірлік, сол бір сенгеде өмір көсіңдер ақшамайды сатысты болып, қосағыңмен қосағар деген батамызды беріп біреміз біз. Әлдедегі менің көзқарасым осы. Жоқ қолында жоқ адамдар болса, балалар танысып ықтияр болса, болады қосағыңмен қосағар қарғам. Мәңгі бақытты болын, ұрпақты өрен жарандар болыңдар демекшімін, ешкесін осы ватаны берем. Аха, рахмет, қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңізді айта кетсеңіз. Енді Алматыдан хабарласып тұрмын ғой, атым Солтанхан. Аха, рахмет ата, хабарласып жатып, ой пікіріңізбен бөлісіп жатқаныңызға. Алғыс білдіреміз сізге. Ал енді айтыңыздаршы, жалпы екі жақ теңесі бір-бірін түсініп жатса деп айтып жатыр ғой. Ал егерде бір жақта бар, бір жақта жоқ болса, бұндай жағдайда не істеу керек? Менің ойымша енді жалпы отбасын құру деген ол үлкен жауапкершілікті талап етеді. Ол еткені отбасын құрғаннан кейін, кейінгі сол отбасыда пайда болатын жас нәрестелер, болашақ ұрпақтың жалпы тағдыры шешіледі. Сондықтан жаңаға сіз айтып отқан бір кедей, бір бай шаңырақ көтеретін болса, ең алдымен екі жастың ата-аналары біріншіден ықпал етеді. Екіншіден жаңағы екі жастың өз ара бір-бірінің түсінушілігі және сыйластығы ең бірінші орында тұр деп айта аламын мен. Енді жаңағы көрерменіміз айтып жатыр ғой, қазіргі кезде мен киіт кимесем болмайды, мен гауһар тасты жаңағы жүзік тақпасам болмайды дегендер де бар, иә? Жалпы осы бізге жаңағы қоғамды бұзып жатқан осы нәрсе сияқты, осы біздің салт-дәстүріміздің басқа арнаға бұрылып кеткеніне де осы жаңағы сөз кінәлі сияқты, иә? Менің ойымша. Қалай ойлайсыздар? Дұрыс қой енді. Бұл енді ата-ананың қателігі. Балам бақытты болсын десе, мен ананы кимесем болмайды, мынаны ішпесем болмайды деген болмайды. Осыны жақсылап айтыңызшы, біздің экранның ар жағында миллиондаған көрермен, миллиондаған ата-ана көріп отыр бізді. Жаңағы айтып отырмын ғой, көрпеңе қарай көсіл деген, қолында не бар, қуыс үйден құр шықпа дегенде, сол ғой жаңағы қуыс үйден құр шықпа, жаңағы шапан шақпыт деп отыр жаңағы кісі. Дұрыс айтады, қандай күнде де ол да салт-дәстүр ғой, соны тоқтатпау керек ол. Киіт болғанда да шамасына шарқына қарай болу керек, қандай күнде де. Соны ата-ана шешу керек, жоқ, мен бриллиант тағуым керек, немесе маған сен алтын тағуым керек, ондай болмайды. Қолында бар менен. Ананың қызы жаңағы анасына бриллиант тағыпты, иә, мысалы. Мен де содан қалыспауым керек деген сияқты бізде. Бәсекелестік болмау керек бұнда. Ана екі жасының жағдайын ойлау керек қой. Ертең екеуі бақытты болатындай соны ойлау керек. Қолда бар менен. Бар жақ барынша келсін. Әкелемін десе, міндет қымасын. Жоқ жағы айту барын берсін. Міндет қымай ешкімге де. Екі жас бақытты болсын деу керек қой, қандай күнде. Мүмкін осы киіт дегенді, жаңағы сый құрмет дегенімізді алып тастап, осы екі жасқа керек бір зат алып берсек. Жоқ, ондай да болмайды. Төсек орын береді ғой. Төсек орын бергенде жаңағы көрпесі менің, жаңағы 5 көрпе дейді, 7 көрпе, 9 көрпе дейді санау береді елдер. Роза апай, сөзіңіз аузыңызда, біз төсек орын мәселесіне әлі ораламыз. Гүлім, сіз қалай ойлайсыз? Енді жалпы
сұрағымыз қайталайды. Жаңағыдай киіт дегендерді, сүйгірмет дегендерді қоятырып, екі жасқа керек зат. Мысалы, үйін, не болмаса көлігін алып береді. Жоқ, әрине, қазіргі біздің осы Қазақстандағы болып жатқан жағдайға байланысты, халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайына байланысты, бізде қазір шаңырақ көтеріп алып, көбіне кейбір отбасылар пәтер жалдап тұрып жатады. Осы орайда кейбір отбасылар осы той жасап жатқан өз ара ақылдаса келе, той жасамай, өздеріне керегін. Иә, өздеріне керек, астарына көлік, немесе пәтер жалдаман үшін жаңағы жас отбасы қиналмасын деп пәтер алып беріп жатады. Бірақ арадағы сыйластықты, жаңағы киіт кигізу салт-дәстүрін түбегейлі біз жойып алып тастай алмаймыз. Себебі ол халықтың қазынасы, ежелден келе жатқан біздің салт-дәстүріміз. Бірақ әркім өзінің көрпесіне қарай көсіліп, қалтасына салмақ түсірмей. Мүмкін сол өздерінің үйлеріндегі жаңағы отбасы мүшелеріне ғана киітті кигізіп. Жаңағы айтып өттім ғой жоғарыда. Тек қана өзінің ет жақын туған туыстарына, қайғыда қуанышта бірге болған, өмірінде ерекше рөл атқарған өзінің ет жақын жақын адамдарына ғана осы киіт кигізген өте дұрыс. Бірақ қазіргі кезде осы сіз айтып отырған жаңағы кең орын алып жатқан сияқты, тек қана отбасы мүшелеріне ғана жаңағы бағалы қымбат сыйлықтарды алып келеді де, жай осы құдалыққа келген туыстарына бір жаңағы орамал деген сияқты, иә, бір дұрыс, иә, ол да дұрыс. Ол да дұрыс. Айту құр қалдырмау керек. Айту бір нәрсе беру керек. Жаңағы неге біреу жастарға бірдеңе әперу керек деген, мен соған қарсымын. Жігіт жақ болса, үйі болсын, машинесі болсын, әперсін, қыз жақтан әпермесін іштен кесінде. Ертең семьяның бұзылатыны содан шығады. Менің әкем әперді, менің шешем әпердіден бөлініп шығады. Ал енді ұл жақ әперу ол міндет. Ұлды шаңырақ қылу ата-ананың міндеті. Ол өзінің міндеті, ол менің әкешем әперді деп ештеңке деп айтпайды, ол семьясын сақтап қалады. Ал қыз жақ әперетін болса, ертең менің әкешем әперді, сен әкешең түк берген жоқ, ажырасу деген осыдан шығады. Сондықтан қыз жақтан ешқандай ондай сыйлық бермесе деймін. Бірақ енді жаңағыдай осындай материалдық жағдайға келіп, ұрыс керіс болып, ажырасуда орын алып жатқан. Иә, осыдан болады ғой бәрі. Сондықтан да сол ұл жағынан көмектесем десе, көмектесіп, шамасы кеп жатса, үйін әперіп, машинесін әперуге болады. Қыз жақтан ешқандай да ондай болмау керек. Рахмет, Роза апай. Ардақ ағайын, дәл қазір біз келесі сюжетімізді көріп алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. О, құдалар келе жатыр. Киіт құда-құдағилардың бір-біріне беретін арнайы сый-сияпаты кәдесі. Бұрынғы заманда әкесінің жұмсаған күшін анасының ақ сүтін өтеу мақсатында киіт кигізуде көбіне құндыз ішік, қымбат мата мен тон, зергерлік бұйымдарды арнайы соқтырып, бағалы бұйымдар берген. Ал бүгінде керісінше құда-құдағи болуға қиналатын сыңайлы. Өйткені кейбір салт-дәстүріміз ниетке емес пайдаға келіп тіреледі. Отбасында қуаныш болып, қыз ұзатылып, ұл келін әкелсе, құда-құдағиға не кигізіпті, не беріпті деп бірінші кезекте киген киітін сұрайды. Осылайша ұлын ұяға, қызын қияға қондырып, екі жастың бақытын тілеудің орнына келген кәде сыйды қызықтайды дегенмен, іске аспайтын қолдан қолға ауысып жүрген сыйдың қажеті қанша. Сондықтан қазіргі таңда сый-сияпатты әркім өзінің шама шарқына қарай берген жөн емес пе? Кожаный плащ итальянский. Көпкелесіп, көштен қалмаудың амалымен жүріп, екі жастың бақытын екінші орынға қойып жатамыз. Көрпеге қарай көсілудің орнына бос ысырапшылдыққа жол беретініміз өкінішті. Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз киіт киесіз бе деп аталады. Хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазу отыр. Енді сюжет көріп алдық, иә? Жалпы осы киіт кигізу деген біздің салт-дәстүрімізге емес, көбінесе пайдаға басып кеткен жоқ па? Екеулеріңізге ортақ сұрақ. Қазіргі күнде дұрыс түсінбей жатыр осы киіт дегенің не екенін. Жаңағы айтып жатыр ғой, мінекей пайдаға ұласып жатыр, не алып қасам екен, маған көбірек әкесі екен деген сияқты. Немесе жаңағы жігіт жақ, қыз жақ сөйтіп ойлай ма, маған көбірек, жігіт жақ айтады, маған төсек орын дұрыстап берсе екен
Мына көбірек мен апардым маған әкелсін сүйтіп деген сияқты намыс қып едеді. Ондай болмау керек ешқашанда. Бар менен бару керек, бар нәрсені беру керек. Қолда барды. Бұл саудаға айналып кеткен сияқты болды расында да. Мына жаңағыны айтып жатыр. Ана сүті әке күші деп кит кигізет деп. Ал бізде қазір ана сүті бөлек, әке күші бөлек. Кит деген бөлек деп бәрін әшейін бөлек деп тастады. Ол деген салмақ емес пе? Бұның бәрі не керек оның бәрі? Шыны керек осы барлығы жыл сайын емес, тіпті ай сайын ауысатын сияқты. Өзіңіз жаңағы хабар барысында басталмай тұрып әңгімелескен кезде айтып қалдыңыз. Қазір кезде той бастарға не салып жатыр екен, қазіргі кезде китке не беріп жатыр екен деген әңгімелер көп қой. Айту қалыс қалмай, елден ұят болмасын деп жүгіреді. Біреу енді қалтасына қарай жүгіреді, біреуісі оған да қарамайды, жаңағы айтпақша кредит алып жүгіріп жатыр. Бұл енді болмайды. Бұл екі жаста, мен айтып отырмын ғой, екі жаста кінәлі болған. Менде мынандай жағдайлар болған енді. Менің өзім емес енді, осындай көрген менде. Мен бай жерге барып жатырмын деп. Әке шешесіне кредит алғызып, үй салғызып, мынандай үйде тұрмайды олар, бәленбай этажда тұрады, сен екі этажын құрғанда үй сал деп сағызып, ертең күні үй болмай ажырасып кетіп жатыр. Сол жастардың қатесі мен немене. Өздері билеп төстеп, сен ананы алып беруің керек, шеше, сен мынаны алып беруің керек, олар пәлен әкеледі деп сен әкемей қойсын, ондай қайтарымы болса. Одан да барын әкелсін, барын мынау берсін, риза болсын. Жаңағы қайтарымды ойламау керек дейсіз ғой сонда сіз. Қуыс үйден құр шықпасын берсін болды деймін ғой мен. Болды, қуыс үйден құр шығармайды деген болған ғой бұрын. Көрпеңе қарай көсіл деген осыны ұмытпау керек қой, қандай күнде де. Гүлім, сіздің ойыңызша қалай мысалы? Енді біз бұл жаңағы кит кигізуді пайда немесе бір-бірімен бәсекелестік деп 100% айтуға болмайды. Бірақ та қазіргі заман талабына сай, бірақ көбіне той жасап жатқан қауым бір-бірімен бәсекелесіп, сондай ұлан асыр той жасап, бір ысырапшылдыққа салынып, сондай бір китті кигізіп жатамыз. Бірақ ең бастысы алға қоятын нәрсе бұл екі жастың бақытты өмір сүріп кетуі. Саналы, салиқалы, тәрбиелі балаларды өсіріп жеткізу. Ең басты қағида осыны ұстануымыз қажет. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық аздырар адам баласын дейді ғой. Қазіргі мына індет кезінде көбінде бізде жұмыс орындары қысқарып жатыр. Жұмыссыздық мәселесі өте қоғамда бір ерекше орын алып жатыр. Белең алып кетті. Сондықтан қазіргі кезде бұл кит кигізуді ойлап бас қатырғанша ең алдымен осы біздің жастарымыздың бақытты өмір сүріп, үлгілі отбасы болып өмір сүруін біз алға мақсат етіп қоюымыз керек. Енді айтыңыздаршы, жалпы сюжетте де айтып кетті, қолдан қолға жаңағы жүрген киттің қажеті қанша бізге? Қазір енді ондай жоқ деп ойлаймын, қолдан қолға жүрген деген. Ол бұрынғы заманда болған, соны айта береді қазір елдің бәрі. Неге қазірдің өзінде жаңағы өзімізде есіп жүрміз, атанамыз келсе, бәрібір осыны жаңа кемейміз, келесі біреудің құдалығы жақындаса, соған қосып жіберіп жатамыз. Енді тура болмай қалатын шығар, бір размер келмей қалатын шығар, сондай жағдайды. Бәрібір қалай ойлайсыздар, осы жаңа құдалықта келген киітті қазіргі адамдар киеді ме жалпы? Қазір размерменен жазып беріп тұрып алып жатыр ғой. Қазір киет әкегенді. Киетін зат әкеп жатыр. Бриллиантыңды тағама тағат, алтыныңды тағама тағат. Рахмет, Роза апай. Телефон қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Алло, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз. Жатырап отырам. Бүгінгі мына студияда көтеріліп жатқан тақырыптарымыз өте керемет. Өзіміздің қазақтың салт дәстүріне керекті тақырып бұл нағыз. Мен жаңа Төлеген Роза Төлегенқызы. Кім Роза ханым дейін ба? Ханшайым, кешіріңіз. Сіздің айтқан жаңа айтып отырған неңіздің бәріне мен қосыламын. Заманымыз енді былай бір болған шығар, біздің заманымыз да өте басқаша болды. Жаңағындай орыстар айтады ғой, скромный деп. Сондай бір қарапайым түрде өткен. Сондықтан мен ойлаймын, осы қазақтың салт дәстүрін бұрмалап жатқан өздеріміз ба деп ойлаймын. Өйткені баяғыда Қытайдың костюм шалбар пальтоларымен үйіп тастайтын. Енді қазір бір алтын дейді, бриллиант дейді, мынау қалтаны қағып
Ен соны өзіміз қалы немене өзімізден жасап атырмыз ба деп ойлаймын. Соны кейін мына кейт кегізген оқта бұлай болып атыр. Мен қаз байқап атқаным. Ана құталыққа келген оқта жаңағы нелерін алып келеді ғой, сыйлықтарын. Анау әке шешесінен бастайды, жаңағы кішкентай бір қыздарына дейін, кішкентайларға дейін бәрін алтын тағады, бриллиант тағады. Өзің тұқымдарына ғана түгел тағатты, айын оның жан жағына келіп атқан туған туысқаны бар, нағашысы бар, бастасы бар. Құда жегжат бар. Иә, соларға бір-бір неге бермейді ғой. Содан бар жаңағы араздықтың бар содан туатты, екі жастың арасында осында қайшылық туып отырма деп ойлаймын. Көбіне осында құда-құдағилардың арасынан шығып атқан, енді сөйлей алмай отырмын, кешіріңіздер. Иә, ауырып жүргеннен кейін. Соған ана сондай осы заңның осындай не қылдайтын еді, кешіріңіздер енді. Сондықтан осындай сұраққа сіз жауап беріңізші. Осындай не дұрыс па, жоқ бұрыс па? Назарларыңызға рахмет. Қайта өзіміздің бұрынғы жаңағы салт-дәстүрімізді жаңғыртсақ деп айтып отырған сияқты біздің Раушан апамыз. Иә, дұрыс айтады бүгісі. Жаңағы анаға береді ғой, список бер дейді ғой, бұл үйіндегі жаңағы бейіттай ана емшектегі балаға шейін қосады. Бұрында ондай болмаған әкесіне, шешесіне, әкесінің ағасы үлкен адамдарға ғана берілетін кит деген. Қазір анау балапандарына шейін қосып қояды. Ол енді дұрыс емес деп ойлаймын мен. Жаңа құда жекжаты бар. Соны айтады ғой, қазір айтады өзімізге кел, бұл өзімізге кел. Енді дұрыс қой, мысалы сол үйде тұрып жатқан адамдар алса, несі жаман? Дұрыс емес, өте дұрыс емес. Бұл енді жаңағы құр қайтармайды ғой құда жекжатында келгеннен кейін. Сондықтан енді киітке бұрыннан да солай болған, құда жекжат кірген, туған кірген, туыс кірген, ол үйіндегі бала шағасы кірмеген бұрында. Бұрында ондай болмаған. Соның кейін жаңа 9 деп айтатын, 11 деп айтатын, 7 деп айтатын, содан аспайтын бұрын. Оның саны болған. Жалпы төсек орынға келейікші. Иә. Роза апай, жалпы қазіргі кезде төсек орын дұрыс беріліп жүр ме? Менің ішіме қонбайды төсек орын беріп атқаны. Не себепті? Себебін айтайық. Себебі мінекей бүкіл нәрсесін толтырып береді ғой. Холодильник дейме, микроволновка дейме, жаңағы ыдыс жуатынына шейін ойбай менің қызым жұмыста жүр, ыдыс жуатыны, кір жуатыны түгелін береді. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Жаңағыдай біздің кезімізде жаңа бес көрпемізді бір қабат ыдыс аяғымызды. Роза апай, біздің хабарымыздың аяқталуына бір минуттар қалды. Айтып өтсеңіз, жалпы 9 көрпе деп жатамыз, 11 көрпе деп жатамыз, 13 көрпе деп жатамыз. Жалпы осының маңызы қандай, түсіндіре кетсеңіз? Ол енді барына қарай ғой. Бар болса 11 береді, 9 береді, 7 береді депті. 7 көрпе ғана қып береді, енді ол жоғына қарай қой енді, барына жоғына қарай, өзінің жағдайына қарай береді. Қанша берсе де өздері кім? Жастар өздері еңбектен табу керек өз нәрсесін. Сол бір қабатын ғана беру керек те, ары қарай еңбегімен табу керек. Ал енді Гүлім айтыңызшы, жалпы 6 жастан жинасаң асат, 7 жастан жинасаң жетеді деп жатады. Жалпы бұл дұрыс па? Қазірден бастап біз қыз балаларымызға осындай бір көрпеден, екі көрпеден жасап қойғанымыз дұрыс па? Жоқ әлде қазіргі кезде, мысалы барлығы заманауи, барлығы мысалы түр-түрімен бөлінеді, иә, мысалы қызыл көрпе болса, барлығы қызыл көрпе деген сияқты. Сіздің ойыңызша қалай? Енді менің ойымша, төсек орын бергенде жаңа біз көрпе жабдықтарын қыздың дайындаған кезде, бұл кіші кезден бастап дайындаған менің ойымша дұрыс емес. Қазір кезде көбіне дәл осы құдалар келіскен кезде қыз ұзатылатынның алдында болуы мүмкін. Кейбір мына ақ жаулықты әжесі бар отбасылардың қыздары алдын ала жасап қоюы да мүмкін. Бірақ әрине қыздың барған жерінде беті ашық болу үшін жалпы дүниесінің жаңағы төсек орны дейміз барлығы түгел болғанын мен өте қолдаймын. Рахмет Гүлім. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба көрермен? Саламатсыз ба. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Тыңдап отырмыз, теледидардың дауысын басып қойыңызшы. Саламатсыз, саламатсыз. Саламатсыз ба қыздар, аман екен. Саламатсыз ба. Сіздердің мынауда киіт жөніндегі айтқандарыңыз дұрыс емес қой. Не себепті? Қалыптасып кетті ғой. Естімедік, көрермен қайталасаңыз. Негізінде ол туған тұсқа деп жаңағы қазір апай айтып отыр, үлкендерді киіт беру керек, туған туысқанына киіт беру керек.
Не, үйдегі балашағы емес дейді ғой жаңа айтып. Нағашысы бар, бөлесі бар, соларға беру керек қой. Ол не тинақтар балдарға киіп беріп. Ол қазір қарындар тоқ, көліктер көп. Түлікейін олар жаңа сондай жағдай барып жатыр. Рахмет, көрермен, біз сізді түсіндік. Жалпы көрерменіміз айтып жатыр ғой, үлкендер кисе киітті деп. Енді біздің хабарымыздың аяқталуына бір минуттай уақыт қалды. Қоштассақ. Енді мына сұрағы бағдарламасына... Өзіңіз бірек ауыз сөзбен. Иә, өте ризамын осында енді біліп жүрсін жастар деп мынандай бағдарлама ашқандарыңызға. Осы алда да бағдарламамызды көріп, осыдан сабақ алсын. Аха, кит туралы айтсаңыз бірек ауыз сөз. Китке енді мен қарсы емеспін. Китті міндетті түрде болу керек. Салт-дәстүрімізді жоймауымыз керек. Қуғын сөзден құшпа ол ата салтында қалған емес. Қандай күнде де. Гүлім, сіз енді қазақта керемет бір нақыл сөз бар. Адамның басшысы ақыл, қорғаушысы сабыр дейді, таусылмайтыны арман дейді. Ең қадірлісі қасиетісі бұл ар намысы мен ұяты, ең тәттісі сыйластық дейді. Енді осы кит кигізу бұл ең нағыз бір сыйластықтың құдалар арасындағы құрметтің белгісі. Сондықтан мен ойлаймын, түбегейлі кит кигізу салт-дәстүрімізді жойып кете алмаймыз, ол біздің қазынамыз. Жалпы осы сыралғы бағдарламасы біздің мына келешек ұрпақтарға, жалпы өсіп келе жатқан ұрпақтарға өте бір тәрбиелі мәні зор бағдарламалардың бірі. Сіздерге үлкен алғыс айтамын. Мазмұнды әңгіме құрғандарыңызға алғыс білдіремін. Қымбатты көрермен, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.